Арма қадырлы көрермен, 24 кезет арнасында сұхбат бағдарламасы. Өздеріңізге мәлім, дәл қазір елдің түкпір-түкпірінде, әсіресе батыс аймақта су тасқыны болып жатқаны анық. Бұл қарғын судың ауызсуға әсер ететіні баршамызға мәлім. Осы ретте біздің студиямызға арнайы маман келіп отыр. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің санитариялық эпидемиологиялық бақылау комитетінің бас сарапшысы Марат Байтүгел мырза. Hoş geldiniz Marat Mirza. Hayırlı gün. Jogarda aytıp ötkendey Marat Mirza, dal kazir iri qalalarda da su tasqını bayqaldı, bolup jatır Qostanayda, Aqtöbede, Atrauda, Qulsarda. Bul tasqın su sapasına qalay əsir etdi? Ya, öte orın suraq. Jalpı bugünkü günge elimizin 9 öngöründe, jalpı 18 qala 138 eldi mekende 4000'den astam epidemiologiyalık mağızlılığı var, jağı, nısandar su astında kalan. Jalpı infeksiyalık ağırlar boyunca hazır tanda epidemiologiyalık jağdayı elimizde tıraqtı. Osı epidemiologiyalık jağdayda tıraqtı, jağdayda ustau maqsatında sanitarlık epidemiologiyalık kizmet mamandarımen epidemiologiyalık mağızlılığı var nısandarda jağı, jumıstar küşeytildi. Atap oytatın bolsaq, jağı, su beru nısandarında, su gözlerinde son men qosam nau Sibir jarası ornalasqan oşaqtarda septiklerde jäne de mal qorumdarında densaulık saqtau uyumdarında jalpı osı su tasqını bastalğandan beri bizdiñ mamandar men jalpı 4000'den astam su sınaması zerttewge alındı. Onun içinde jañağı Qazaqstan Respublikasının Densaulık Saqtau Ministerinin buyruğumen bekitilgen gigiyenalık talaptarga säkes kelmeytini 130 84 jañağı mikrobiologiyalık körsetkiştir boyunca jäne 46 84 sanitarlık kimyalık körsetkiştir boyunca jäne 46 mikrobiologiyalık körsetkiştir boyunca. Bul jağday eger epidemiyalık jağdaydıñ osı talaptarga säkes kelmeytin sular jalpı epidemiyalık jağdaydıñ naşarlawına alıp kelüwi mümkin. Sapasız suды paydalanu. Jaqsı. Marat Mirza, su tasqını ауыз суға, мына қарғын су күнделік тұтынатын тіршілік нәріне қалай әсер етеді? Оны айтып өттіңіз. Енді дәл қазір осы қарғын су қай қалаларда неше скважиналар дейді ғой, соларды ластады. Тасқын оны ауыз судың пайдалану көрсеткіші төмендей ме? Иә, әрине, жалпы айтатын болсақ, бүгінгі күнге дейін 14 жаңағы ұңғыма және 9 су құбыры су астында қалып отыр. Жалпы осы жаңағы суға су басқан өңірлердегі су көздерінің жұмыстары ол кезде тоқтатылған. Жергілікті атқарушы органдар тарапынан сапалы ауыз сумен халықты қамтамасыз ету үшін арнайы кестелер жаңағы бекітілген. Сол кестеге сәйкес халық жаңағы сапалы ауыз сумен қамтамасыз етіп отыр. Жақсы. Қарғын судан 14 ұңғыма ластанғанын айттыңыз. Ол кәдімгі біздің күнделікті тұтынатын ауыз суымызға зиян. Енді тұрғындар нені білу керек, нені ескеру керек? Жалпы жаңағы су тасқын орын алған өңірлердегі азаматтарға айтатынымыз, жаңағы су тасқыны орын алған жерлерде жаңағы бұлақтардан су ұңғымаларынан суларды пайдаланбау қажет. Және де су ауыз су мақсатында арнайы ыдыстарда жаңағы құйылған суларды және қайнатылған суларды пайдалану қажет. Және де мынау су тасқыны тиген азық түліктерді пайдаланбау керек. Және де мынау жұқпалы аурулардың белгілері пайда болған кезінде дер кезінде сол жерде жаңағы орналасқан медициналық ұйымдарға жүгіну қажет. Мәселен, мен қаланың тұрғынымын. Сол қаланың тұрғыны нені білу керек? Мәселен, айтпағым, күнделікті тұтынатын суын мысалы қалай тазалап ішу керек? Қайнатылған су керек, бірақ кейбір жағдайда ескермей жатады ғой. Сондай уақыттар тағы қандай санитарлық тазалықтарды білген жөн?
енді негізі жаңа атап өттім ғой барлық нелерді негізі сапалы ауыз су жаңа арнайы кестеге сәйкес жеткізілген суларды пайдаланған дұрыс болады. Және де осы мәселе бойынша жаңа сіз айтып отырған біздің санитарлық эпидемиологиялық қызмет мамандары жүйелі түрде халықтың арасында жұқпалы аурулардың таралмауын мақсатында және де уланулардың болмауын мақсатында санитарлық ағарту ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Жақсы. Тазаланған, ластанған ауыз сулар қашан тазарады? Мәселен, дәл қазір Құлсарыда, Ақтөбедегі Ойыл ауданында, тағы басқа елді мекендерде, Ақтөбенің өзінде, Атырауда біздің кәдімгі ішетін суымыз ластанды. Өзіңіз айтып отырсыз, 14 ұңғыма бар. Енді олар қашан тазарады? Бұрын қалпына қашан келеді? Иә, дұрыс. Жалпы олар жаңағы су тасқыны аяқталғаннан кейін ол жерде жаңағы тиісті жұмыстар жүргізіледі. Ол қандай жұмыстар? Ол мысалы үшін инженерлік жаңағы нелер жүргізеді. Су құбырымен айналысатын арнайы мекемелер тазарту жұмыстарын жүргізеді, су құбырларын және залалсыздандыру, мынау дезинфекциялық құралдарды пайдалана отырып. Біздің құралдарымыз инженерлік қаншалықты сапалы, заманауи? Мәселен, кеңес үкіметінен келе жатқан аппараттар ма, олар қаншалықты тасқыннан ластанған ауыз суды жақсылап бізге тазалап береді? Жалпы айтатын болсақ, ол әр өңірде әрқалай болуы мүмкін. Өйткені оны жергілікті атқарушы органдар жаңағы қаржыландыру мәселесі жергілікті атқарушы органдар және сол сумен қамтамасыз ету мекемелерінің құзырында ол. Ол тікелей осы жұмыстар алдағы уақытта жаңағы жағдай тұрақталғаннан кейін санитарлық эпидемиологиялық қызметтің қатаң қадағалауымен іске асырылатын болады. Жақсы. Денсаулық сақтау министрлігінің тарапынан қазір қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Қаулы қабылданып жатыр ма? Мүмкін қандай да бір жоспарларыңыз бар шығар? Иә, мынау ағымдағы жылдың осы 4 сәуірінде Қазақстан Республикасының бас мемлекеттік санитариялық дәрігерінің су тасқыны кезеңінде санитарлық профилактикалық шараларды күшейту мақсатында номер 3-ші қаулысы қабылданды. Ол қаулыда не жазылған? Жалпы ол қаулыда осы су тасқынының жағдайындағы кезеңде әр жаңағы құзырлы мемлекеттік органдарға тиісті жаңағы іс-шаралар жаңағы көрсетілген, ол жерде атқаратын тиісті іс-шаралар көрсетілген. Мысалы үшін айтып өтетін болсақ, жергілікті атқарушы органдарға жаңағы ветеринариялық талаптарды сақтай отырып, мынау өлген жануарлардың жаңағы несін жинап, өлекшілерін жинап, сосын көму, тағы да су тасқыны жағдайы тұрақталғаннан кейін залалсыздандыру құралдары жеткілікті дәрежеде болуы жаңағы туралы нелер, сосын жаңа денсаулық сақтау ұйымдарына да жаңағы тиісті жаңағы ұсынымдар берілген ол жерде. Жақсы. Әлгіндей қарқын судан ластанған тіршілік нәрін ішіп кейін ауырып қалған адам не істеу керек? Жақсы дәрігер хабарласу керек, қандай да бір препараттарды ішу керек дегендей, бірақ бұл күнделікті былай эпидемиологиялық жағдайды сақтамағаннан бөлек жағдай ғой. Қарапайым азаматтарға бір өзіңіздің құлақ қағасыңыз болсын бұл маман ретінде. Ну, жаңа айтып өттім ғой басында, сол міндетті түрде жаңағы тағы да айтарым, жаңағы су тасқыны орын алған өңірлердегі азаматтарға ескертіп айтатыным, бірінші кезекте жаңағы ауыз су мақсатында пайдаланған суларды арнайы ыдыстарға қойылған, құйылған ыдыстарда жаңағы құйылған ауыз суды пайдалану және қайнатылған ауыз суды пайдалану, сол ұсыныстарды мен қайта айтар едім. Жақсы. Ал бөлекселерді тазарту жұмыстарымен ветеринар мамандары жергілікті атқарушы органдар. Жергілікті атқарушы органдар. Ал бұлардан қаншалықты зиян бар? Біздің ауаға жайылады деген ақпар бар. Әлеуметтік желіде қарасаңыз, ертең олар ауаға тарайды, адам денсаулығына зиян дегенде. Иә, дұрыс, өте орынды. Негізі осы жаңағы бөлекселерді дер кезінде жинамау, көмбеу жағдайында эпидемиологиялық жағдай тұрақсызданып, түрлі жұқпалы аурулар таралу қаупі бар негізі. Сол үшін жаңағы атып өткен жаңағы қаулының мазмұнында жергілікті атқарушы органдарға осындай ұсыныстар жаңағы берілген. Жақсы. Жалпы бұндай ауқымды төтенше жағдай бұрын Қазақстанда болды ма? Тәжірибеге сүйеніп жатсыздар ма? Қандай жұмыстар бар?
Негизи жалпы бул энди биринчи рет тиркелип аткан дал осындай аукумдагы суу тасқыны биринчи рет тиркелип отурган жагдай биздин өзүмдүн тажрибемде. Бирок дегенмен бизде жанагы биликтүү мамандар бар. Жалпы норматив укуктук актылардын жанагы тийиштүү жеткиликтүү дарежеде жанагы бар. Сол талаптарга сайкес биздин мамандар жанагы өзүнүн кәсибий шеберлигин жанагы аткарууда азыр таң. Жакшы. Санитарлык эпидемиологиялык мамандар аудандарда, аул аймакта, мен калаларда айтып турган жокмун. Элди мекендерде тапшылыгы байкалып жаткан рас па? Энди азыркы таңда өзүңүз билесиз, биздин барлык жана санитарлык эпидемиологиялык кызмет ар өңүрдүн, облустардын аудандарда да жеткиликтүү азыркы таңда. Сол жана мамандар өздөр жана суу тасқынынан зардап чеккен өңүрлөрдө жанагы эвакуа пункттер болот го, жанагы зардап чеккен адамдарды орналасқан сол жерде жанагы тәуліктік жанагы кезекшілікке түсіп отыр. Қазір таңда бізде ондай байқалып жатқан жоқ. Жақсы. Дәл қазіргі таңда жоғарыда айтып өттіңіз, 14 ұңғыма, сосын 9 су құбыры. Су құбыры ластанды дедіңіз. Бұл қай өңірлерде, қай қалаларда, қай аудандарда? Нақты енді бізде жаңа су басқан өңірлер мысалы үшін атап өтетін болсақ, Ақмола облысы, Ақтөбе, Атырау, Батыс Қазақстан, сосын Қарағанды облыстарында орын алып отыр. Яғни мәселен, жоғарыда айтып өткенде Ақтөбе, Орал, Атырауда былай шетқанда кезде тұтастай ауыз су ластанды. Не толық қанды деп айта алмайды, әр өңірлердің ішінде мысалы үшін бәрібір қарғын су жылжып ластайды ғой. Ластап отыр, иә, толық қанды емес, жаңағы шектеулі елді мекендерде ол мысалы үшін. Яғни былайша айтқан кезде бұл жердегі тұтынатын күнделікті ауыз су қарапайым тілмен айтқанда ластанды. Ластанды, иә. Ластанып отыр. Енді бұны жағы да бір сұрағымды қайталағым келіп отыр. Қашан тазарат? Енді бұл жағдай тұрақтанғаннан кейін, жаңағы су тасқыны тоқтағаннан кейін, содан кейін жаңағыдай тиісті жаңағы жұмыстар жүргізіледі. Су құбырын жаңағы жұмыс жасайтын қызметкерлермен, жергілікті атқарушы органдармен бірге. Сол кезде уже қалыпты жағдайына келтіруге болады. Жақсы. Түсінікті. Марат мырза, келіп сұхбат бергеніңізге алғысымызды білдіреміз. Қадірлі көрермен, біздің сұхбатымыз осымен тәмам. Аман сау болыңыздар.